Дауысыңыз бүкіл еденшіні тербетіп жіберді ғой. Ой, менің арқамда қой бәр. Сенің ғанда қатысың бар? Әй, кезінде мен сені алып қашпасам, сенің дауысың түгілі өзіңде болмайтын едің ғой бүгінде. Майра, бұл Мұзарттың әнін қашаңы сен аузыңнан ести береміз? Өз ауыздарынан неге естімейміз? Мә, папа, сізден Мұзартты үйге шақырып қойдыңыз ба? Иә. Олай істеуге де шамам жетеді. Бірақ олар ырға алып жырға алып келгенше, өзіміз төртеміз барып қайтпаймыз бүгінгі концертіне. Мына кісілерді қанша тойдан көрдім, бірақ концертіне бару арманым еді. Бер. Пап, оның үстіне алдыңғы қатарлардан алыпсыз ғой. Қане? Ой, алдыңғы қатарыңды кезінде бұлармен ән айтқанбыз ғой біз. Бір рет концертіне барғанбыз, бірақ сен қосылып ән айтқан есіңде жоқ. Ой, осы Майра, сен ұмытып қаласың. Есіңде ме? Зал енді толған халық. Мұзарттың концерті болып жатты. Бір уақыт әлгі Сәкен Майғазиев микрофон халыққа қарап бетіп қайырмасын қызды. Кішкене тыныштық болып қалды сол кезде. Мен орнынан қарғып тұрдым да. Есіл ағады, есіл ағады. Бүкіл халық маған қосылды. Концертті мен көтеріп жібердім. Болды ғой сондай. Ей, қап-қара болған менің аппақ шалмау, көңілімізді көтерді ғой. Әкелінде билетті. Әкел, әкел. Бұл өмірде бар ғой, менің қалтамнан асқан қауіпсіз сейф жоқ. Жомарт, қайда қарап отырсың? Ей, мен енді айдалада отырған жоқпын. Қызықсың. Жарайды, қош. Сендер не концертке кейін бос отырайын деп отырсыңдар ма? Не істеп отырсыңдар сендер? Бар кетіңдер, шаруаларыңды істеңдер. Ай, қамаз жұрып жатқан жоқсың ғой, жалтыратып жүрсеңші дұрыстап. Ана мейрамбектер отырып қалса ұят болып жүрмесін. Ой, папасы танымайтын шығар олар. Сен не білесің, ә? Осыдан 14-15 жыл бұрын мен той басқарып жүрген кезде тойдан шықпайтын. Аға, біз ән айтып кетейікші, біз ән айтып кетейікші деп. Енді 15 жыл өтіп кетті ғой, ұмытты қалған шығар сізді. Неге ұмытады? Мен соғатындамын ғой мінекей. Просто мен кішкене ставкамды көтеріп кеттім кейін. Енді оларда көтерді ставкілерін. Көтерсе көтерген шығар. Сүртші дұрыстап. Бүлдіреген жанарың, жалын кешкен, жаным дескен, күндер қайда қарағым деп қойды дейді. Мам, бүгін концертке неге барайын? Ана әдемі көйлегің бар ғой, соны кисейші. А, өткенде сатып алған ба? Жоқ, мен алып берген. Сіз неге барасыз? Ой, маған не кисем де жарасады ғой. Одан да әкеңді, папаңды айтам, соны қарап қой. Киім менен жаман болып қалмасын. Най-на-най-на-най-на-на. Мам, не істеп жатырсыз? Өзім жасаймын бәрін. Бар, демалып алыңыз. Әйтеуір демалуда шаршап қалмасақ болар. Жарайды. Өзім біл.
Эй, мен күртөшемді алып шықшы, мен кеттім. Қайда? Майраң даусы далаға дейін шықса, басың ауан жаққа кет. Мүмкін мамаға бір нәрсе оқып қалған шығар, барып көрейік. Эй, бір нәрсе болса ол атымызды айтып шақыратын еді ғой. Эй, кету керек сияқты. Ой, жүріңші, баба. Мен саған ескерттім. Мам, не болды? Кім? Кім? Құрманғазы ма? Мүмкін Дина Нұрпейсова, е? Мүмкін. Кім сындырған? Охо! Кімнің қолы бар дейін мен алтын домбырам сындыруға? А? Құлақтарынан бірап шеттерінен іліп қояйын ба қабырғаға? Кім сындырған айтындар бұл? Кім? Айтпайсындар ма? Бүгін концертке ешқайсысын бармайсындар. Өзімше бүгін пысқысына қалғанымды қараш. Нем бар еді? Үй жинап жүріп сол домбыраны дүрсілмеген сияқтымын. Егер мен сол домбыраны сындырған болсам, бәріміз концерттен құр қалайын деп тұрық. Бағана үйдің ауасы тазаршын деп терезені ашқам, жел гу ете қалды. Мүмкін домбыра содан құлап сынған шығар. Мә, домбыраны сындырған мен болып шықсам біттім. Иә, балалар обал болды. Майраның бұлай ашуланғанын бірінші рет көріп тұрған сияқты. Айттым бағана тайлаққа. Үйге кірмей қояйық деп. Ақыры мен домбырамды сындырттың ғана келсіндер. Енді менде ән жоқ, сендерде нан жоқ. Мүмкін сен шығасың сындырған. Менің кінәм жоқ. Бірақ сол кезде аузымды ашсам бітті. Мені кінәлығып жіберетін еді. Үндемей тұра бергенім жақсы болды. Мойындамайсыңдар ма? Мүмкін мен даусым ұнамайтын шығар сендерге, а? Онда немене қалдығандай болып бетіме мүләйісіп жүрсіңдер даусыңа әдемі айтшы айтшы әнді деп. Менен алынмаған достарымды домбырам сындырып алдыңдар ма? Адам емессіңдер сендер. Атамнан қалған жалғыз көзі төңді құрттыңдар. Бар кет жоғалдар! Менді атам ғой білмейді ғой бәрі. Кет жоғал! Кетлер!